Alo. Ya. Серега, ассаламу алейкум. А, кешер. Келишкеңиз боюнча кабарлашып турмун. Мм. Жалпы, айтыр. Сизге алдын ала тагы да айтып коеюн. Ушулай Серкказы менен смарт сухбат деген такырып менен баштап отурмун. Биринчи сухбат алып отурган адам өзүңүзсүз. Facebook'ке, жаңдай башка да әлеуметтік желілер, YouTube болсын, Telegram болсын салынатын сізден алдын ала рұқсат сұрағым келеді. Тақырып сайлау туралы. Иә. Yeah. Мына жерде сіздің біраз Facebook'те жасаған посттарыңызды қарап шықтым. Биыл сайлауға жақсылап қатысайық деп жазғансыз. Сонда осы сайлау қаншалықты әділ өтеді деп ойлайсыз? Мысалы қазір көп адамдар бұл тағы да қалай болар екен деп күмәнмен қарап жатыр ғой. Біз барлығымыз қатысайық, мен Ақ жол партиясын қолдаймын деп жазыпсыз. Осының мәні неде? Бірінші, енді сайлаудың әділ өтуі өтпеуі менің ойымда қазір күн тәртібінде емес. Өйткені бізде билік ауысқан жоқ, 30 жыл бойы ол қалыптасқан демократиялық емес сайлау бұған дейінгі сол әрі қарай жалғасады әрине. Мәселені олай әділ бола ма, болмай ма деп қою жалпы біздің электораттың жалпы қоғамдық өмірді өзгертуге дайын еместігін білдіреді. Ол бастыға әрине, бұл сайлау бұрынғы сайлаудан өзгеше болмайды. Әділ өтпейді, себебі ол заңдық жағынан, заңдама жағынан, басқа жағынан ештеңе ешқандай өзгеріс жоқ. Керісінше қатая түсті. Қазір сайлауды байқауға қатысты байқаушылар мысалға фото, видео түсірімдер жасауға барынша қатаңдатылған режим орнатылып жатыр заң жағынан. Байқаушыларға ма? Иә. Осы жақында ғана орталық сайлау комиссиясы сондай қаулы шығарды. Сондықтан бұл енді сайлаудың әділ бұрынғыдан да әділ өтпейтіндігіне тағы бір дәйек жасалып жатыр. Дәлелден алдын ала алғышарт жасалып жатыр. Сіз сонда шақырасыз, сайлауға қатысты. Сондықтан мәселені олай қою дұрыс емес. Біз сайлау әділ өттіп одан әрі қарай немене әділ күштер билік басына келгеннің өзінде де одан әрі қарай ол біздің елдегі саяси, қоғамдық, әлеуметтік, экономикалық жағдай жақсы жағына өзгеріп кетеді деген елестетудің өзі де ол абсурд. Сондықтан оны мәселені олай қоймау керек. Біз бірте-бірте әділдік жолына қоғамды түсіретін қадамдарға баруымыз керек. Соны қалай баруымыз керек деген мәселе қою керек. Түсіндіңіз бе? Ондай жағдайда бірінші көрсеткіш мына халықтың, сайлаушылардың, электораттың белсенді болуы. Ол екі жолмен көрінеді. Біріншісі сайлауға қатысу. Мысалға біздің елімізде 12 миллиондай сайлаушылар бар екен. 12 миллионның 12 миллионы қатыспай-ақ 4, 5, 6 миллионның өзі қатысқанның өзінде де ол әділ емес сайлау өткізген билікке көрсетілген бір құқай болады, көрсетілген қыр болады халықтың тарапынан. Осыны халық біліп түсіну керек те, он жерден әділетсіз өткізе берсін сайлауды. Алдағы 5 жылға 3300 адам бүкіл елді басқаруға мәжіліске, мәслихатқа сайланайын деп отыр. Егер де соған көптеген халық сайлауға баратын болса, ол халық келесі күні сайлаудан кейін келесі жылдарда, айларда, күндерде бекерден бекер оларды тайраңдатып қоймайды, еркіне жібермейді. Және билікте оны түсінетін болады, сескенетін болады. Сондықтан сайлауға бармайық деген байкот жариялаудың өзі де сауатсыздық саяси жағынан, мен ойымша. Екінші жағынан, ой, бәрібір де әділетсіз болады бұл. Бұны байқап керек жоқ, бақылап керек жоқ, ойларына келген істей берсін деген сөздің өзі де саяси сауатсыздық. Тағы да 30 жыл отырайық осылай мөлейіп деген секілді бір бұған дейінгі ешқандай қимыл әрекетсіз отырған халық
жарлықты тағы да соған шақыру болып есептеледі. Селқостық дейсіз ғой сонда. Әрине, селқостық жарлық. Сондықтан екі жағдайда екі мүмкіндік бар. Біреуі сайлауға барынша бару, дауысыңды беру. Ол бірінші Аллаға керек, екіншіден ол халыққа бәрі бүтінде керек болады. Екінші жаңағы байқауға қатысу керек. Ештеңе істепесе де байқауға қатысқан дұрыс. Әрбір бақылаушы болып, әркім өзінің азаматтық парызын өтеп, баламыздың алдында, болашақ буынның, ұрпағымыздың алдында өзіміздің бір кішкентай ғана үлесімізді қосуымыз керек. Сөйтіп бойымызды көрсетуіміз керек. Көшеге шығуға болмайды, митингі жасауға болмайды. Енді өз құқымыз бар сайлауға беретін, дауыс беретін. Ең болмаса соған дауыс беріп, халық көшіне лық толып шығып кетсе сайлауға ертең, онда билік ойлана бастайды. Білдіңіз бе? Көз алдыңа елестетіңізші. Қаптаған белсенді халықты. Байқаушы жағынан да, сайлаушы жағынан да. Сондықтан, ертең тіпті әділетсіз жолмен баратын анау мәжілістің депутаттары да ойланатын болады. Әрбір сөзін ол жерге бекерден бекер ішіп жеп бостан босқа отыра алмайды ол жерде. Осыны ойлануымыз керек. Мен осы жағынан айтып отырмын. Енді Ақжолға байланысты айтатын болсақ, мен онда да постта жаздым. Жалпы Ақжолды мен жаңа бүгін ғана билетімді архивінен тауып алдым. 2004 жылы қазан айында ма екен, 17 қазанда мүше болыппын. Ол кезде әрине қазіргіден жағдай мүлдем басқаша болатын. Қазіргіден біздің демократиялық жағдайымыз, азаматтық қоғамның белсенділігі өте жоғары болатын. Міне сол жылы президент сайлауы болғанда 2005 жылы Ақжол партиясы жеңген болатын. Әрине, одан кейін ол партия екке жарылды, нағыз Ақжол болды, биліктің партиясы болды. Қазіргі партияда биліктің партиясы екені белгілі. Бірақ бұл партияны мен бақылап отырмын соңғы 5-10 жыл бойы ұлттық мүддені қорғауға, біздің халқымыздың тарихындағы аса күрделі кезеңде де халқымызды ұлт болып қалыптасуға мемлекетіміздің негізін қалаған алаш қайраткерлерінің, алаш орданың соның программасын одан әрі қарай, соның идеясын одан әрі қарай жылжытуға, қоғамның арасын алдында күн тәртібіне қоюға, мына шавинистік көзқарастарға қарамастан соны қолдап отырған осы партия болғандықтан менің ішім жылып келді. Осы салада талай тіл жағынан болсын, басқа жағынан болсын шаралар өткізді. Түсіндіңіз бе? Ал енді бұл бірде бір партия ондай ұлттық мүддеге қатысты шаралар өткізіп жатқан жоқ. Нұр Отанның шарасы бар мирас кеңесінің аясында. Оның өзінде бір жай ғана бір тар қауымда жай тығылып қоғамнан тығылып өтетін демесе, ал мына жерде енді Ақжол партиясы өзінің кітабын шығарады, Алашорданың отырыстарын жасайды, 90 сайын Алашорданың 100 жылдығын жасауға шақырып отыр. Келді, сосын Қазақ Республикасының атауын қалпына келтірейік деп отыр. Көрдіңіз бе? Біздің қазіргі ұлттық мүддемізді алға бастыратын әйтеуір сөз жүзінде болса да, науқан жүзінде, шара жүзінде болса да осы партия алға бастырып келеді. Жалпы айтқанда қазіргі бар партиялардың ішінде салыстырмалы түрде алғанда ішіндегі ең ұлттық мәселені қорғай алатын осы партия деп айтасыз ба? Ол жағынан да сосын бұның мына өңірлік жағынан өзінің әлеуеті жақсы. Бұлардың барлық жерде филиалдары бар. Сосын бұның контингенті орта шағын бизнес өкілдері, жас жағынан қарасақ жас буын да және орта буын негізінен. Сондықтан бұл жалпы мен қазіргі біздің елімізде қоғамдық саяси күш бар ма деген сұрақ қойдым өзіме. Сонда былай айтқанда күш жоқ, бірақ соны барында өзі ұйымдастырып топтастырып отырған осы партия ғана көзіме түсті менің. Бұл партия маған не үшін керек? Бұған дейін мен неге қатыспадым, неге партияның мүшесі болмадым? Бұл бәрі түсінікті, қанша деген биліктің партиясы болды. Енді қазір оның өзім белсеніп отырған себебім, біз енді мына осы алдағы сайлау, бұл менімше осы автократиялық қоғамның соңғы сайлауы, соңғы науқаны бола ма деген көп адамдардың пікірі сияқты, менде де сондай пікірдемін. Сергей, енді партия туралы бәрі түсінікті. Енді мына қазір бірнеше партия сайлауға қатысайын деп жатыр. Енді мен бір байқаған жағдай, сіз өзіңіз енді журналистсіз ғой, білесіз. Бірталай журналистерді партиялар өздерінің қатарына тартып жатыр. Бөліп алды. Бұған,
Оған дейін бір атақты адамдар, тағысын тағы бір мықтылар, жаңағыларды тартқан сияқты дейінді кеп, нағып журналистерге жармасып жатыр деген ой кеп тұр да, сол жағын не айта аласыз? Өте жақсы сұрақ. Мен тағы да айтып отырмын, жаңа ойымды жалғастырайын. Себебі мына қазір біздің қоғамның алдында мына автократиялық қоғамның жанталасы болып жатыр. Оған билік те жанталасып жатыр. Барлық ілуге келетін адамдардың, танымал адамдардың барлығын өзіне тартып жатыр әр партия, билік әсіресе. Енді баяғы сайлау қорықтан барлығы да биліктің партиясы ғой. Солар әйтеуір бір елуге тұратын халықтың алдында бір әйтеуір беделі бар адамдар болса, іске жарамды болса, соның бәрін тартып жатыр. Әйтеуір халықтың алдында бір легитимді, бір азда болса абыройымыз болсын деген нәрсе ғой. Сондықтан солай тартып жатыр. Оған бір жағынан белсенді азаматтардың да кірісуін мен мақұлдаймын. Қазір бос отырып болмайды. Қандай мүмкіндік бар, соны пайдаланып, не де болса қоғамды бір белсендіруге қатысу керек. Сондықтан әрине әрбір адамның өзінің амбициясы бар ол жағынан. Ол өз алдына бөлек әңгіме. Ал енді оппозиция жағынан болсақ, әсіре оппозицияда қазір қандай тесік бар, сол жерге кіріп өзінің әрекетін жасағысы келіп жатыр. Оппозициялық партиялар қатыспайтын болды ғой енді. А бірақ жоқ, мен әсіре оппозиция деп Әбілязов бастаған топты айтып отырмын. Иә, ол түсінікті. Бірақ енді оппозициялық тіптен ОСДП дейміз бе, солардың бәрі қатыспайтын болды тағы да байкоттар. ОСДП-ны мен енді біздің білесің бе, Серікқазы, біздің елде жалпы оппозициялық күш қалған жоқ. Менің енді сізге қояйын деген сұрағым мынандай болып тұр. Қазір парламентте оппозициялық институт болады, оппозиция болып қалыптасады деген сияқты айтып жатыр да, соған қаншалықты сенесіз мысалы? Жоқ, егер де осы түрімен осы сайлау өтетін болса, қазір де оппозиция жоқ қой мысалға. Өтірік жаңағы бірен-саран сөйлейтіндер бар, болды өтірік оппозиция сияқты. Ол сондай болады, артистер, марқұм Құдайберген Сұлтанбаев айтқандай. Актерлар, аузына салып беретін анау мынау сөздерді әйтеуір соңына жеткізбей, мәселені шешпей, әйтеуір мәселені қопсытып айтатын адамдар табылады. Бірақ енді мысалға осының 2005 жылдары болған оппозициялық кісілер анау Серік болсын Әділдин партиясымен болды, Мұхтар Шахан болды, Тоқтар Әубәкіровтердің кезінде мен парламентте қызмет еттім. Ондай кезде гүрілдеп тұрып еркін халықтың атынан сөйлейтін адамдар бола қоймайды. Болса да әйтпесе ойнайды. Ондайға апармайды. Ондай тағы да айтам, автократиялық қоғамбыз біз. Ондай партия, ондай бізде парламент құрылмайды қазір. Парламенттің өткені ол фундамент жоқ біздің қоғамда. Демократиялық фундамент жоқ. Оның принциптері жоқ. Сондықтан ондай оппозиция болады деген әңгіме өзі бәрі тағы да айтам, ол да сауатсыз пікірдің бір түрі. Болмайды ондай қазір. Мүмкін емес. Өйткені сайлаудың өзі демократиялық жолмен болмағасын, әділетті болмағаннан кейін қалай болады ол? Оның бәрі ойыншық нәрсе. Ал енді қандай партиялар өтеді деп ойлайсыз енді мөлшермен? Енді процент анамасын айтпай-ақ қояйық. Сонда да ол мен бір сөзімді айттым Серікқазы. Мынандай дара билік жағдайында қоғамда партия деген болмайды. Қазір партиялар жоқ, нағын шын айтқанда. Барлығы номенклатура, барлығы бір билік көзіне бағынады. Сондықтан қазіргі 5 партияның бәрі де сайлануы мүмкін. Немесе онда тұрған ештеңе өзгеріс жоқ одан. Егер де бізде демократиялық қоғам болатын болса, онда ана партия сайлануы мүмкін, мынау деген басты қатыруымыз мүмкін. Мен үшін ол, мен оған басымды қатқым келмейді. Кім сайланса да бәрібір бір биліктің, бір дара биліктің мүддесін қорғайды да, оны сондықтан айырма жоқ қой ол жерде. Бірақ соның ішінде бір әйтеуір халықтың мүддесін, ұлттың мүддесін айтатын әйтеуір бір жарым болса да ертең шанс мұршат болған кезде шынымен халықты ойлап шығатын адам топ болса, міне соларды мен оппозиция деп ойлаймын. Сондай адамдар болып қалады ау деген үмітім бар енді. Ол бірақ партияға қатыссыз болады. Ондай адамдар өзінің азаматтық позициясы тұрғысынан ғана билікке қарсылығын білдіріп қалуы мүмкін. Бір жігіт шықты ғой жақында, түсінен онша білмейді екенмен, нұрсұлтаннан шығып кетті принципті түрде кәдімгі. Вот сондай азаматтар болады қазір. Олар азда болмауы мүмкін. Өйткені қазір біздің қоғам пісіп жетіліп келе жатыр. Бір жағынан. Енді пісіп жетіліп келе жатыр деп қаншама жыл келе жатырмыз ғой. Әлі пісіп жетіліп үстіндеміз. Ой, енді қайтесің енді. Өйткені бізде әлеуметтік экономикалық жағдай мүлдем нашар. Бас көтеру мүмкін емес. Өзіңнің бала шағаңнан аспайды жағдайың.
қоғамды қалай ойлайсың? Сондай жағдайға әдей алып келді қақпайлап. Соған қарамастан бәрібір енді не болса да деп шығатын жағдай болып келе жатыр. Бәрібір сонда да үмітті үземіз, бәрібір сайлауға қатысамыз, барынша қатысамыз. Амалдап жаңағындай ұлттық мәселелерді қозғай алатын керемет партиялар болмаса да арасындағы бір мүшелері арқылы солардың белгілі бір адамдарға сенуге болады дейсіз қалай дегенменде. Серікқазы, нағыз партиялар құрылады, қазіргі белсенді азаматтардың айналасына жемтек келіп, топталып, солар нағыз партия құрылады. Тіпті қазіргі биліктегі кейбір азаматтардың өзі де нағыз демократиялық партиялардың ішінде болатын болады. Сондықтан ешқандай үміттің отын өшіруге болмайды. Және партия тек демократиялық қоғамның бір принципі деп қарауға болмайды. Біз азаматтық қоғамды белсенді азаматтар арқылы ғана құрамыз. Олар әйел бала шаға бола ма, үлкен кісілер бола ма, орта жастағы жастар, барлық жағы қазір бұрынғыдай қанша дегенмен де, бұрынғыдан гөрі менің сезімімде басқашалау белсенділік те бар. Шын айтқанда, бәрі жақсарғанын қоғамның күтіп отыр. Сондықтан бұл жолы енді қанша дегенмен анау президент сайлауындағыдай емес, қанша дегенмен мықты қиналыс, ойланыс, толғаныс болады халықтың басында. Бәрі соны күтіп отыр. Өй, бәрібір бұлай деген әңгімені айтатындар бар, бірақ халықтың түкпірінде мықты бір өзгеріс болғанын қалап отыр. Билік бірақ оны жасай алмайды қазіргі түрімен. Жасауға жағдайы да жоқ, оны жасауға қабілет те жоқ. Бұрынғыша жасайды, бірақ оның барлығы өзіне меншік болады билікке. Мысқалдап болса да біз алға баса береміз. Жақсы, көп рахмет ойыңызға, сұхбатыңызға. Көп рахмет сізге. Сау болыңыз. Yeah, so awesome.